Қазақстанда соңғы 5 жылда тіркелген құқық бұзушылықтардың саны 32%-ға азайған, алайда аса ауыр қылмыстың тіркелуі 23.7%-ға өскен. Эфирде 112 айдары, армысыздар. Қамқорғов кезеттің статистикасына сүйенсек, осы жылы 105.670 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген, ал 5 жыл бұрынғы көрсеткіш 309.000 болған. Осылайша, 5 жыл ішінде қылмыстық құқық бұзушылықтардың саны 32%-ға азайған. Биылғы статистиканы нақтылайтын болсақ, ұрлық бойынша 25.000, тонау 1.000, бұзақылық 1.000, қарақшылық 102 және зорлау фактісі 402, сондай-ақ есірткі заттары бойынша 7.000 және кісі өліміне қатысты 344 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Құқық бұзушылықтың көшін Алматы мен Астана бастап тұр. Алматы қаласы бойынша 19.147 санықталса, Астанада 14.382 кісі тіркелген. Бұған аталған қалалардағы адам санының көптігі себеп болу керек. Алматы қаласында тіркелген қылмыс саны өткен жылғымен салыстырғанда айтарлықтай төмендегені байқалады. Мәселен, былтыр мегаполисте 21.000 қылмыстық іс тіркелсе, биыл 19.000 шамасында. Бұл құқық бұзушылықтың азаюының жақсы көрсеткіші. Ал Астанада соңғы 3 жылда аталмыш жағдай тұрақты қалыпты. Еш өзгеріссіз десек те болады. Статистикаға сүйенсек, 2022 жылдан бері бас қалада 14.000 қылмыстық іс тіркеліп келеді. Ал елдегі 3-ші үлкен қала Шымкентте қылмыстың саны жыл санап құлдырау үстінде. Мәлімет бойынша 2020 жылмен салыстырғанда бұл қалада қылмыс саны 2 есеге азайған. Биыл Шымкентте 4451 қылмыс тіркеліп отыр. Ал қылмыстық құқық бұзушылықтың ең аз тіркеу аймағы Ұлытау облысы. Ондағы қылмыс саны 1106, одан кейін 2347 қылмыспен Қызылорда облысы болса, үштікті 2606 қылмыспен Жетісу облысы түйіндеген. Қылмыстық құқық бұзушылықтардың ауырлық санаты бойынша көрсеткіші мынадай. Аса ауыр қылмыстар 23.7%-ға өсті, ауыр қылмыстар 2.9%-ға төмендеді, орташа ауырлық бойынша 12.4%-ға төмендеді, жеңіл ауырлық бойынша 6.9%-ға төмендеген, ал жекелеген қылмыс түрлері бойынша көрсеткіш мынадай. Кісі өлтіру 0.8%-ға өскен, ұрлық 27.7%-ға төмендеген, алаяқтық 5%-ға өскен, тонау 24%-ға төмендеген, қарақшылық 11%-ға өскен, бұзақылық 6.5%-ға өскен, бопсалау 21.7%-ға өсті, зорлау 11.3%-ға өсті, сондай-ақ есірткіге байланысты қылмыстар 14.2%-ға өсті. Байқағандарыңызда кейбір қылмыстардың саны артқан, мәселен биыл алаяқтық бойынша 39.000 қылмыс тіркелген екен, ал бұл көрсеткіш өткен жылы 37.000 болған. Бопсалау бойынша да қылмыс санының артуы бар, осы жылы 528 қылмыс анықталған, ал өткен жылы 434 қылмыс тіркелген еді. Интернет алаяқтардың да қылмысы жиі байқалуда. Мәселен, биыл 15.9000 осындай жағдай тіркелген. Бұл көрсеткіш барлық алаяқтық қылмыс түрінің 47%-ын құрайды екен. Сондықтан қаскүнемдердің арбауына түсіп қалмас үшін сергектікті жоғалтпай, алаяқтықты тани білу аса маңызды. Президент те құқық қорғау саласын үнемі жетілдіріп отыруды тапсырған еді. Тапсырма аясында жүргізіліп жатқан жұмыстар жемісті болар деп сенеміз.